Соңғы жылдары әлемде 20-дан аса қатерлі аурудың түрі вакцина арқылы ауыздықталыпты. Бірақ осы қазір иммундау мәселесі қоғамда қызу талқыға түсіп отыр. Көптеген ата-аналар вакцина салдырудан бас тартып жатыр. Емханадағы дәрігерлеріміз екпе салудың орнына көше кезіп, екпе егуді насихаттап жүр. Армысыздар эфирде шындығы сол бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамызда екпенің әсерін талқылаймыз. Қазір қоғамда осы екпе егуге қатысты түрлі ақпараттар бар. Мысалы, көптеген балаларымыз осы соңғы 10 жылда мүгедек болып қалып жатыр. Көбісіне ауыр операциялар қажет болып жатыр. Сондықтан енді осы орайда екпе егуге қарсы адамдар айтады, дәрігерлер көбіне соның құрамы туралы ешқандай ақпарат бере алмайды дейді. Енді осы орайда денсаулық сақтау басқармасынан Ләйла Иманғалиева келіп отыр. Ләйлә ханым, айтыңызшы, осы вакцинаның құрамы туралы бізде дәрігерлер ашық айта алмайды дейді. Соңға сіз не айтар едіңіз? Негізі мен бұл пікірге келіспеймін, өйткені осы вакцинаны алған кезде, әр вакцинаның ішінде вакцинаны қолдану туралы ішінде нұсқау болады. Ол нұсқаудың ішінде осы вакцинаның ішіндегі құрамы туралы, оның мөлшері туралы, қанша пайызда екендігі туралы, одан кейін мына осы вакцина қолдану туралы, қолдану реті туралы, қай жерге салыну керек екені, оның қарама-қарсы қайшылықтары қолдану туралы ішінде нұсқаулық болады. Сондықтан ол нұсқаумен әр дәрігердің өзінің танысуына мүмкіншілігі бар. Сондықтан мен ойым... Жасырын ақпарат деген қауесет қайдан шықты? Жасырын ақпарат ешқандай жасырын ақпарат емес. Ол енді мына біздің өзіміздің тұрғындардың қазіргі күні қалыптасқан мына дәрігерлерге деген жаңағы теріс көзқарастықтың әсерінен болуы мүмкін. Одан кейін мына көбіне мына біздің ақпараттардан осы екпенің жағымсыз жағдайларын көп берілген себептерден көбіне мына біздің ата-аналар мына интернеттің қазіргі таңда мысалы өте тез қолданысқа енгізілгендіктен байланысты барлық ақпарат ол жерде берілгендіктен ол ата-ана көбіне оның дұрыс пікір екенін жоқ оң пікір екенін болмаса теріс екенін ажырата алмайды. Өйткені олар дәрігер маман болмағандықтан көбіне мысалы адамдар бір бірімен жаңағы форумда өздерінің пікірімен алмасып жататын. Жақсы, рахмет. Енді біздің алғаш кейіпкеріміз Мирас Әлайдар. Үш айлығында оңтүстік Қазақстан облысының Сарыағаш ауданында жергілікті емханада екпе салдырып сал болып қалған. 5 жастағы баланың тағдыры жайлы бейнебаянға назар салайық. Бес жасар Мирастың қазіргі жағдай осындай, не жүре алмайды, не сөйлей алмайды, әйтеуір ессіз күйге түсіп мүгедекке айналған. Ата-анасы баласының сал болып қалғанына дәрігерлер кінәлайды. Айтуларынша, олардың күдігін өзбекстандық дәрігерлер де растады. Отыра алмайды, қазір мойынды ұстай алмайды. Тек жаңағы кішкене енді сөйлеуге енді кішкене келіп жатыр, атап былай отырып өзінің аяғын да баса алмайды. Жеңіл-желпі ЛФК-сын жасаймын, массажын жасаймыз. Мирас 7 айлық болып шала толса да денсаулығы жақсы болған. Салмағы толмаған сәбиге 3 айлығында екпе егіледі. Ертесі күні ақ денсаулығы күрт нашарлап, дене қызуы көтеріледі. Вакцина ағзасына әсер етіп, сал ауруына ұшыратты. Нәрестеге екпе салған Шарипа Арғынбаева деген Сарыағаштық дәрігер болатын. Бірақ жергілікті емхананың дәрігерлері бала шала толғандықтан мүгедекке ұшыраған деп мойындамай отыр. Бізге айтты, мы ее уволили деді. Одан кейін енді адамдар көп қой, айтады маған. Марат дейді, ол өлсеткен жоқ дейді. Сонда ол пенсияға кетті дейді. Мирастың толық сауығып кетуіне 40 мың доллар қаражат керек. Байқұс ата-ана талай жерден ақша іздеп шарлап таба алмай шарасыз күйде отыр. Ал кінәлілер болса әлі бостандықта жүр. Сот дәрігердің кінәсін дәлелдеп берді, бірақ еш нәтиже жоқ. Ал енді осы Мирастың анасы Айман ханымды ортаға шақырайық. Айман, өздеріңіз бастарыңызға кешкен осы оқыған... Мен Алайдар Мирастың анасымын. Мирас менің балам 7 айлық болып туылды. Салмағы 1 кило 700-пен туылды. Мен Чимкент қаласына перинаталдық орталықта босанды Мирасты. Босанғанда бала жылап туылды. Сосын баланы алып барып өзін жансақтау бөлімінде жатқызды. 10 күн, былай айтқанда, вакуумде жатты бала.
он күндей. Сосын 11-ші күні мені балам екемізді недоношен отделение аударды. А ол жерде біз балам екеміз 15 күн ем алды жаңағы. Бала өз еме бастады. Салмағы 2 кило 200-ге толғанда бізді үйге шығарды. Содан бала 3 айға дейін жақсы еметін, тек қарын ашқанда ғана жылайтын. Ал былай жылауық емес тұғын, емуі де жақсы болды. Содан 3 айға толғанда бізді өзіміздің учаскалық педиатрымыз Арғынбаева Шарипа бізді өзін қабылдауына шақырады. Балаңызды алып келіңіз, көрейік дейді. Сон баланы алып бардым. Баланы алып барғаннан кейін салмағын өлшеді баланың. Салмағын өлшегенде 4 кило 600 болды баланың салмағы. Баланың салмағы жақсы деді. Сіздер деді, қазір мынау прививкадан қалып бара жатырсыздар деді. Сіздерге бүгін бірден 3 прививка саламын деді. Мен содан тағы сұрадым ол дәрігерден. Шарип апай, бала салмағы аз болып туылды, өзі недоношный болды. Балаға прививка салынуға бола ма дегенде ол маған дәрігердің берген жауабы 30 жылдық стажым бар, врачпын мен, дәрігермін деді. Балаға болады деді. Содан балаға жаңағы АКДС полимелит тамыздауызына ОПЦ деген жаңағы вакцинан салды. Салғаннан кейін баланы үйге алып келгеннен кейін 2 сағаттан кейін бала шырылдап жылағанда қолайыққа тұрмайды. Бұрынан соң температурасы көтерілді, дене қызуы көтерілді. Дене қызуы көтерілген кейін жаңағы дәрігерге звондадық. Шарип апай, балам деген жылап жатыр, дене қызуы көтеріліп жатыр дегенде ештеңе етпейді, парацетамол бере салыңыз деді. Парацетамол да беріп жатырмын. Ыстығы түскен жоқ. Содан ақырында балаға судыр берді. Содан біз жан сақтау бөлімінен бірақ шықтық. Жан сақтау бөлімінде жатты. 3 күн өзіміздің Сарағаш орталық ауруханада жатты. Ол жердегі дәрігерлер уже бала күннен күнге артқа кете бастады. Сендер деді, бала бұл бізге енді орталық аурухана деді, біздің жағдайым жетпейді бұл бала немдеуге деді. Жағдайларың келіп жатса деді, сендерді біз облысқа жіберек деді. Біз тіл хат жаздықта біз облысқа барған жоқпыз, біз сразу бізге Ташкент қаласы жақын болғандықтан біз Ташкент қаласына кеттік. Ташкент қаласына Ташми деген жаңағы үлкен не бар, медицинский институт бар, сол жерге алып бардық баланы. Баланы алып барғанда невропатолог, педиатр дәрігерлер көрді, баланы ол жақта да жансақтау бөліміне жатқызды баланы. Сосын ол жерде 10 күн жансақтау бөлімінде жатты балам. 3 айлық еді. 10 күн жатты, 10 күн жатқан кейін бізге сол жердегі невропатолог дәрігер айтты, баланың туылған кезде картасын алып келіңізші деді. Біз көрейік бала қалай, қандай дәрежеде туылды. Сол мен күйеу жолдасым келіп жаңағы өзіміздің учаскалық педиатрдан келіп жаңағы баланың картасын алып барады сұрап. Сол кезде прививка мына картасы туылған кездегі баланың картасын алып барған кезде мына картаны бұтшын шығарып тастаған врачта. Мына жерде жазылып тұр. Прививки медотвод деп жазылып тұр. Осыны көрді, прививка салды ма салды. Қанша прививка салынғанға дейін жазылып тұр. 3 прививка бірден салынды дегенде, сол кездегі Өзбекстанның дәрігерлерін жынданғанын көрсеңіздер. Сендер дейді, бала шала туылып тұр. Сендер невропатолог көрді ма осы уақытқа дейін деді. Көрген жоқ. Көрмей невропатологтың рұқсатынсыз қалай оған бірден 3 екпені салады деп жынданды ғой сол кезде дәрігерлер. Содан бала 15 күн, 10 күн ұйықта реанимацияда жатса, тағы да 15 күн бөлімшеге аударылды. Содан бала мынандай жағдайға түсті міне. Сол 4 жылдан бері сіз осы... 6 жыл болады, бала 6-ға толады. А, биыл 6-ға толады. 6-ға толады. 6 жылдан бері осы баланы сүйреліп, емдетумен келе жатырмыз. Облыс орталығына жалпы республикалық біздің Қазақстанда мықты дәрігерлер көрсете алдыңыз ба? Мықты дәрігерлерге көрсеттік. Ақсайда болдым. Одан жаңағы Астанадағы оңалту орталығында болдым, емделдік. Енді емделе беру керек олар шығады. Мемлекет тарапынан бір квота беріліп, бір квота бергенде де біз квота бергенде 4 жасына дейін ешқандай квота берген жоқ. Жаңағы өзімнің айқайымен, дауымен барып квотаны зор қаламыз. Ал кетіп жатыр Астанаға, Алматыға, Ақсайға дені сау балдар кетіп жатыр. Сонда қысы бір қол сәл қисықтау дейді, сол балдар кетіп жатыр. А мынандай ауыр дәрежедегі балдар жатыр үйінде. Квота жоқ ол балдарға. Сон айқайлап мен жаңағы облыс здравқа барып айқайлағаннан кейін маған осы квотаны бере бастады. Одан кейін мен айтуға оңай бағдарламасына шыққаннан бастап шығам деп осында келген кезде облыс здрав маған осы Алматыға жеткенімше звондады ғой. 10 мың доллар беремін, 50 мың доллар беремін, қайтыңызшы, шықпаңызшы телевизорға. Айтуға оңай шығып бердің әлде біздің бағдарламаға ма? Айтуға оңайға да шықтық біз. Содан бастап маған қазір қай жерге барам, сол жерге квотаны беріп отырады.
Мені жаңа өзіңіз айттыңыз, баланы емдеу үшін шет елде қалпына келтіру үшін 40 мың доллар керек деп айтты дедіңіз. Ал енді сонда 50 мың доллар берем деп тұрса, соны неге алып ап шет елге баланы алып кетпедіңіз? Ол 50 мың долларды бізге біз осы бағдарламаға шығып атқан кезімізде звандап айтты. Оға ден олар ауызарынан шыққан жоқ ол сөз. Біз осы бағдарламаға шығып оғанан кейін бізге звандап тұр. Енді 50 мың доллар бермейміз, сендер осы бағдарламаға шығып қойдыңдар деді. Жалпы ана баланың жағдайын, әлде вакцинаңды сапасы, сапасыз вакцина салынғанда шығар, мүмкін? Ол кезде мен өзіміздің Сарағаш аудандық... Дәрігерлердің біліксіздігі ғой бұл жерде. Прокуратурасына да шағымды жаздым, облысқа дейін жаздым. Сол кезде бізге Астанадан тексерулер келді. Вакцинадан емес деп те айтқандар болды, вакцинадан деп айтқандар болды. Сол кезде мен жаңағы Ташкент қаласындағы профессорлер Сампи, мына баланы қазір басын... Жоқ, оны көрсетудің қажеті жоқ, айта беріңіз. Түсірдік, сол кезде Сампидегі профессорлер келді, одан кейін мына Турциядан, Стамбулдан, клиникадан Мамек Өзек деген нейрохирургтар келді. Сол кезде бәрі талқылағанда осы именно вакцинадан болып отыр деді. Баланың өзі туылған кезде диагнозына ауыр дәрежеде туылған бала деді. Балаға ешқандай вакцина салынбау керек еді деді. Ол вакцина салынғаннан кейін баланың денсаулығы одан бетер үдет жүрген деді. Яғни бір жағынан вакцинаның да әсері бар дейсіз, иә? Иә. Екінші кейіпкеріміз Бақыт Әбдікерім мырза, оның қызы Фатима. Ол да қазір 9 айлығында салынған, қазір ол да 5 жаста. Олар да дәл осындай екпе егудің арқасында осындай бір ауыр халге жетті. Фатимаға да ауыр операция керек. Қай жерден келген? Бұларда оңтүстік Қазақстан облысының Сарағаш ауданына. Бақыт мырза, сіз өз басыңыздағы жағдайды. Саламатсыздар ма? Мен оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданын туып өскен азаматымын. Есімім Бақыт Әбдікәрімов. Мынау қасында отырған бақытым менің. Менің аяулым, ботақаным, менің таңыздығым. Бұл баланың негізі түбірінен келгенде, біз оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданында бұндай балалар мүгедек сандар. 1100 мүгедек бала бар. 385 бала сал ауру. Министрде, облыста, здравта бәрі біледі. Ешқандай көмек жоқ бұларға. Сенесіз бе? Ауырғанда жаны адам түсінеді. Бұл үш жарым жасар болып туылған. Недоношный болып. Недоношный болып туылған. Туылғанда, кешіресіздер. Недоношный, 7 айлық. 1100 килограмм салмағы. 3 күн жатқызды, шығарып тастады больницадан. А басқаларды 2 апта жатқызады вакуумға. А бізді жатқызбайды. Сонда не оның атында тұрғаны? Сонда біз кімге айтамыз жалымыз? Фатиманы емдетушілерін операция